Ассалаумағалейкум, ардақты алаш жұрты. Біз бүгін әлемді алаңдатқан коронавирус туралы сөз қозғаймыз. Бұл вирустың емінің табылмауының себебі неде? Қытай өкіметі оның себебін тапты ма? Әлемді расында осы вирус жаулай ма? Біз қалай қорғанамыз деген секілді маңызды түйіндерге тоқталамыз. Алдымен вирус туралы айта кетейік. Вирус дегеніміздің өзі ағзадағы ең кішкентай, клеткасы жоқ бірлікті вирус дейміз. Ол өте қарапайым жасалады. Оның негізін құрайтын ДНК мен РНК және олардың сыртын қоршайтын ақуыз бен қабыршығы бар капсид. Сондықтан ДНК және немесе РНК оның негізгі заты болып табылады. Ал енді вирустар әлемде өте көп. Жануарларға, адамдарға залалын тидіретін 500-ге тарта вирус бар. Өсімдіктерге залалын келтіретін 300-ге жуық вирус бар. Бірақ олардың таралуы, зияндылығы әртүрлі болып келеді. Осы вирустардың адам денесіне енуінің өзіндік жолы бар. Негізі адамдар қол арқылы, тамақтану арқылы, тыныс жолдары арқылы вирустарды қабылдайды. Бірақ осының ішінде ең қауіптісі ол тыныс алу жолдары арқылы жұғымдалған вирустар болып табылады. Енді біздің тілімізге тиек болып отырған коронавирустары осы РНК жоғары молекулалық қосылыстарынан жасалған вирус болып есептелінеді. Бұл вирустың ерекшелігі сол, бұл вирустар РНК-дан жасалғандықтан олар өте тұрақсыз болып табылады. Міне қолдарыңызға, қолымдағы қарасаңыздар, мұнда ДНК-ның сызбасы көрсетілген. ДНК міне осындай екі жіпшеден құралады. Ондағы молекулалардың саны, құрамы негізінен тұрақты болғандықтан ДНК-дан құралған вирустарды емдеу, анықтау оңай болады. Ал енді РНК дегеніміз осының тек қана бір жіпшесі ғана РНК-ны құрайды. Ал одан құралған вирустар өте тез өзгеретін және орнын ауыстырып отыратын тұрақсыздық сипатына ие болады. Жалпы вирустар адам денесіне кіру үшін өзіндік қулық жасайды. Негізі адамның клеткалары ешқандай бөтен вирусты қабылдамайды. Бірақ вирустар өзінің нысанаға алған клеткасына келіп, өзіндік ақпаратты жібереді. Біз сенің досыңбыз, құрамдас бөлігің боламыз, бізді қабылда деген. Міне осыған алданып қалған клеткалар вирустарды қабылдап қояды. Ал вирустар клеткаға келгеннен кейін енді ол клетканы өзінің тіршілік ететін ұясы етіп талдайды. Себебі вирустар негізінен сыртқы ортада 48 сағатқа дейін тіршілік етеді деп айтылады. Бірақ олардың негізгі тіршілік ететін жері ол адамдардың, жануарлардың және оның клеткаларына кіргеннен кейін басталады. Сондықтан вирустар туралы кейбір адамдар, мамандар оны жанды десе, кейбір адамдар оны жансыз деп атайды. Бейне бұл азық-түлік дақылдарының тұқымдары сықылды. Олар тұқым күйінде, дән күйінде қарапайым жатқанымен топырақ қабатына кіргеннен кейін одан алуан түрлі көкөніс, көктаттар, дақылдар өсіп шығады. Міне вируста осы сықылды. Адамның ішіне кіріп белгілі бір клеткаға, жасушаға жайғасқаннан кейін ол арғарай өзінің тіршілігін дамытады. Жалпы біз білеміз, адам денесі негізі белоктерден құралады, ақуыздардан. Ақуыз бүкіл адамның өмірі деп айтуға болады. Белоктар өзінен ақуыз жасайды. Осы жасалған ақуыздарды жаңағы оның ішіне кірген вирустар енді өзін көбейтуге пайдаланады. Осылайша вирустар әптен көбейгеннен кейін, жаңағы жасушаға сыймайтын деңгейге барғаннан кейін жасушалар жарылады. Жарылып, міне вирустар жасушаны осылай құртады. Бірақ 99,99% жасушалар өледі. Бірақ 0,1% жасушалар аман қалады.
және бұл аман қалған жасушалар қайтадан өзіне бір жүйе құрады. Бұл жүйені біз CRISPR технологиясы деп атаймыз. CRISPR технологиясы осы кез келген адам денесіндегі ауытқуларды, ауруларды алдын алуда өте үлкен маңызды дүние. Ол енді өз алдына бөлек тақырып. Ал біздің айтып отырған коронавирусы осы РНК-дан түзілген вирус болып табылады. ДНК мен РНК-ның айырмашылығын айттық. Сондықтан коронавирустары РНК тобында болғандықтан олар өте тұрақсыз болады. Оның себебі ДНК сипатындағы вирустар клеткалардан ақуыздарды алатын болса, бұл РНК вирустары өзінен ақуызды жасай береді клетканың ішіне кіргеннен кейін. Және адам денесіндегі басқа вирустарды өзіне қосып алып, мутацияланған басқа вирустарды өмірге әкеледі. Сондықтан бұлардың таралуы, кез келген ортаға бейімделу қуаты күшті болады. Әлемде көптеген вирустар тарады. 2003 жылғы Қытайдағы SARS-та, 2012 жыл 13 жылдардағы таяу шығыстағы MERS дейтін вирустардың барлығы көптеген адамдардың өмірін жалмады. Осылардың барлығы да осы біздің осы замандағы басымыздан кешіп отырған коронавирусының барлығы да осы РНК-ның әсерінде қалыптасқан өте жұқпалы вирустар болып табылады. Бұл вирустар ауа арқылы тарайды. Шамамен 1,5-2 метр ара қашықтықтағы дейін адамның түшкірігінен шыққан мыңдаған вирустар екінші адамның тыныс алу жүйесіне барып қонады. Әдетте адам 24 сағат ішінде 10 мыңдаған түрлі микробтардан, вирустардан қабылдайды. Бірақ біздің мұрын қуысымыздағы түктер және қалқанша безіміздегі сұйықтықтар, жабысқақтар арқылы 99% зиянды дүниелер біздің ішкі организміміздерге еніп кете алмайды. Бұл да бізді Құдайдың жасаған ерекше дүниесі екендігін көрсетіп береді. Ал енді бүгінгі таңда бұл вирус өте ауқымды болып әлемнің 57 еліне тарап кетті. Бұл өте қауіпті болып отыр. Сондықтан бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы дабыл қағып, әлемдік деңгейдегі төтенше жағдай деп отыр. Иран еліндегі үлкен жоғары шенді мәнсаптылардың біраз осымен ауырып, біреуі жан тапсырды. Міне осындай ауқымды таралып жатқан жағдайда біздің елімізде ғылыми салада болмасын, басқару, әкімшілік салаларда болмасын, бұл вирусқа қарсы бір ерекше шаралар атап өтіліп жатқан жоқ, талқыланып жатқан жоқ деп айтуға болады. Тек күнделікті әлеуметтік желілерден тарап жатқан қатерге, қауіпке толы ақпараттардан басқа көп нәрсені көре алмай отырмыз. Сондықтан мен өзімнің ізденістерім арқылы осындай дүниелерге ие болып, осыны сіздермен бөлісіп отырған жағдайым содан. Енді бұл вирус негізі 3 түрлі жағдайда, яки 3 түрлі ортадан бір-біріне тарайды. Олар адамдар, құстар және сүтпен қоректенетін жануарлар. Ең алғашында бұл Уханнан тарады былтыр күзде, бірақ оны Қытай өкіметі белгілі уақытқа дейін жасырды, ең соңында әшкере болды. Осында Ухан қаласындағы жабайы жыртқыш құстарды, теңіз өнімдерін саудалайтын базардан басталды. Сонымен адамдардың ең алғашқы назары бұл вирустың шыққанына жарғанатты кінәлі санады. Өйткені жарғанат өзі сүткөректі әрі құс болғандықтан, осында бірден-бір өлшемге лайықты объект ретінде талданып алды. Бірақ кейін олдан гөрі бұл вирусқа Ухан қаласындағы вирусты зерттеу, ғылыми зерттеу орталығынан шыққан вирус деді. Кейін біртіндеп бұл Қытай өкіметінің биологиялық, химиялық қарулардың жасауынан туындаған деген әңгіме шықты. Енді міне жақында Қытай өкіметі оның бағытын бұрып, бұл вирус біздің жерімізден шықпап еді, негізі сырттан келді, міне қайтадан сыртқа тарап жатыр деп өзін ақтап отыр. Мейлі қалай болмасын, бұл вирус біздің айналамыздағы елдерге тарап кетті. Бізбен қарым-қатынасы бар
Жапония, оңтүстік Корея, Иран, Еуропа елдері, міне барлығы да осы вирустың зардабын тартып отыр. Енді біз не істеуіміз керек? Осы кезде біз мұсылман халқы болғандықтан бір Аллаға сыйынып, тәуекел етіп, бұда бір Алланың сынағы ретінде қабылдаймыз. Және қолымыздан келгенше шараларды қолданамыз. Ол үшін ең басты қолданатын шарамыз ол иммундық жүйемізді күшейту. Біз білеміз, кез келген дәрі тікелей ауруға әсер етпейді. Ол тек иммундық жүйені күшейту арқылы, оның әрекетін жандандыру арқылы ауруды жазады. Сондықтан біз иммундық жүйемізді күшейтуіміз керек. Иммундық жүйелер біздің қуатты тамақтануымыз арқылы, жақсы демалу арқылы, көңіл күйіміз арқылы және спортпен айланысуымыз арқылы ол күшейеді. Ал керісінше санамызға салмақ салатын, адамды қиындыққа, тығырыққа тірейтін қорқынышты ақпараттар біздің жүйкемізді шаршатып, иммундық системамызды әлсіретіп кетеді. Сондықтан мынау желілерде таралып жатқан түрлі қорқынышқа толы, үрейге толы, мұнша адам өлді, мұнша адам бүйтті, сөйтті деген ақпараттарды көп тыңдаудың қажеті жоқ. Онан да иммундық жүйемізді күшейтіп, шамамыздың келгенінше тазалығымызды сақтауымыз керек. Қолымызды кір сабынмен жуып, спиртпен шайқап, үйімізді хлор қосылған сұйықтықпен жуып, терезені үнемі ашып, желдетіп отыруымыз, ауа алмасып отыруымыз және тазалықты сақтауымыз өте маңызды. Ал енді адам баласының иммундық жүйесінің өзі өте жоғары деңгейде жасалған. Мысалы, ең алғаш вирус адам денесіне өкпеге енген уақытта біздің өкпеміздегі ең алғашқы қорғаныс ол сурфактант ақуыздары іске қосылады. Бұл сурфактант ақуыздары туа біткен иммундық жүйенің коллекциялары. Өйткені біздің иммундық жүйеміз екіге бөлінеді ғой. Туа біткен және кейін вакциналар арқылы қалыптасқан деп. Негізі біз туа біткен иммундық жүйемізді дамытқанымыз жөн. Осы вирустар өкпеге келген уақытта жаңағы сурфактанған ақуыздар вирустарға жабысып, міне мынау қатерлі вирус, бұны көзін құрту керек деп белгі береді. Міне осы уақытта иммундық жүйедегі арнаулы осындай вирустарды өлтіретін киллер клеткалар оларды өлтіре бастайды. Бұл біздің иммундық жүйеміздің жасайтын бірінші қадамы. Екінші кезекте иммундық жүйе антителаларды, немесе антиденелерді пайда іске қосады. Бұлар жаңа келген вирустарға жабысып, олардың арғарай клеткаға еніп кетуін болдырмайды. Және фагоциттер деген торшалардың көмегімен ол кірген вирустардың көзін құртады. Не тазалайды, жояды. Ал енді үшінші кезекте иммундық жүйенің үшінші кезеңі, бұл екі кезеңнен өтіп кеткенде, арғарай бой бермей кеткен жағдайда комплемент жүйесі іске қосылады. Комплемент жүйесі деп отырғанымыз бүкіл адамның иммундық жүйесі толығымен вирусқа қарсы соғыс жариялайды. Бұл шамамен мына коронавирус туралы айтқанда 14 күннен кейін басталатын болып отыр, орташа айтқанда. Сөйтіп бүкіл иммундық жүйеміз вирустармен соғысады. Міне осы уақытта біздің температурамыз көтеріліп, түшкірігіміз, жөтелігіміз байқалады. Ал енді бұғанда бой бермей арғарай дендеп кететін болса, онда біздің иммундық жүйеміз сонда ерекше заттарды шығарады. Олар вирустар кірген клеткалармен қоса, оның айналасындағы енді вирустар зақымдайды деген клеткалардың барлығын көзін құртады. Міне осылайша иммундық жүйе адам таңғаларлық деңгейде бізді қорғайды. Ал мынандай емі табылмай жатқан жағдайда аурудың біздің ең сүйенетін басты құралымыз ол өзіміздің иммундық жүйеміз. Иммундық жүйемізді біз жаңегіндей тәсілдермен күшейтеміз. Сондықтан осы айтқан дүниелерімізді бір-бірімізге таратып, шамамыз келгенше пайдаланайық. Біз қазақ халқы тегіміз таза, қанымыз таза, иммундық жүйеміз мықты халық. Бізді бұдан да бұрынғы келген сан түрлі ауыртпалықтардан біз аман есен шыққанбыз.
Бұл да Алланың бізге берген сынағы деп қабылдаймыз. Сондықтан құрметті менің ардақты алаш жұртым, аман болайық, сау болайық, қандай да жағдайда бір-бірімізге көмектесейік. Жаман айтпай жақсы жоқ, сақтансаң сақтанам деген. Сондықтан дәрі-дәрмектерімізді, азық-түліктерімізді үйімізге жеткілікті қылып алып қоюды да ұмытпайық. Сіздермен бірге болған Абай атындағы педагогикалық университетінің жаратылысты тану және география институтының доценті, ғылым кандидаты Қастер Сарқытқанұлы. Аман саулықта болайық.